А, қаштым, крипер. Қаштым, қаштым. Қаштым, қаштым. Уф, 15 шақырым бұт қашып келе жатқаныма жұмаққа жол. Жұмаққа жол дейді, крик. Йо, мен қай жаққа кетіп қалдым? Мен қайдамын? Қайдамын мен вообще? Е, бұл қаяқ? Мә, неткен керемет жер. Крипер, мриперлер жоқ. Бұл жер, бұл мирдің аты қандай вообще? Е, неткен керемет жер. Неткен керемет. Йо, мен беспен қарап отырмын. Біздің Майнкрафттан да күшті жер екен. Сен не істеп жүрсің бұл жерде? Сені Херобрин шақырды ма? Жоқ, мені Херобрин шақырған жоқ. Мен өзім келдім, менің артымнан крипер қуды, крипер. Ол өте жабайы. Олар тиісе береді. Білесің бе, криперлер қандай болады екенін? Білемін, олар бірақ бұл жерде өмір сүрмейді. Өйткені бұл жұмақ. Жұмақта ешқандай криперлер өмір сүрмейді. Тіпті зомбилар, тіпті мобтар да өмір сүрмейді. Білесің бе сен соны? Олар вообще келе алмайды да бұл жерге. Ұқтың ба? Ұқтың ба сен? Тіпті Херобрин, тіпті ешкім кіре алмайды бұл жерге. Мен бір шұңқырға кіріп кеттім, сосын бұл жерде тап болдым. Мені Херобрин істеген жоқ. Херобрин өзің айттың ғой кіре алмайды деп. Херобриндер кіре алмайды ғой. Сонда бұл жұмақ па? О, күшті. Сақ бол. Йо, күшті, күшті, күшті. Күшті, күшті, күшті. А, мынау қаяқ? Мына жақта не істеймін? Мына жақта секірейін ба? Сонда өзім еліме тап боламын ба? Осы жақта секірейін ба? Секірейін ба осы жерден? А? Жоқ, секірсең секір, өзің біл. Бірақ менің онда шаруам жоқ. Өзің біл, секіресің ба, секірмейсің ба? А? Менің секірем. А, түйт. Йо, мен Майнкрафтыма келдім ба? Қайдамын мен? Мен саған айттым. Сен бәсе өлсең де өз миріне бара алмайсың. Мен енді қалай барамын? Мен ол жерде өмір бақи қалам ба ол жерде? Әрине солай. Сен өмір бақи қаласың, бұл жер әдемі, тек мобтар жоқ. Және қызықсыз бір жаманы мобтар жоқ. Үй сала аласың мобтарсыз. Мобтар болғанда қызықты болатын еді, мобтарды өлтіресің, күшті ғой. Жоқ, ондай болмайды бұл жерде. Бұл жердің заңы солай ма сонда? Мобтар өмір сүре алмай ма бұл жерде? Бұл жерде Иә, бұл жерде ешқандай моб өмір сүрмейді. Е, күшті. Күшті. Мен не істеймін? Херобриндер жоқ қой мына жерде. Ой, ол жерде Херобрин өмір сүрмейді деп қанша рет айтсам, мен сонда да білмеймін. Херобрин деп өмір сүреді деп ойлап қалдым бұл кактустарды көргеннен. Ұқтың ба? Бұл кактус емес. Бұл деген біздің жемістеріміз. Бұл біздің мектебіміз. Бұл жұмақ кітабы. Ау, жұмақ кітабы ма мынау? Осы кітапты оқу керек, Құран дейді бұл Құран. Ей, сәлем, бірдеме, бірдеме, бірдеме. Түсіндім, түсіндім. Сонда Құран кітабы ғой. 2 сағат бұрын. Ойбай, ойбай. Ойбай. Ойбай, ойбай, мен қайдамын? Мен қайдамын, мен қайдамын? Мен қайдамын? Достар, осымен видео аяқталды.